Microsoft корпорациясы мен ойын индустриясының алыбы Blizzard-тың арасындағы келісім бұғатталуы мүмкін. Бұл туралы Reuters агенттігі мәліметті. Бұған себеп елдегі монополияға қарсы мекеменің аталмыш мәмілеге рұқсат бермеуі, онымен қоса бір топ геймерлерді бұл келісімге қарсылық білдіріп сотқа жүгінген. Олардың айтуынша, Microsoft корпорациясы Blizzard-ты сатып алса, бейне ойындар нарығында бір ғана ірі компания құрылып, бәсекелестікке кедергі келтіреді. Бұл өз кезегінде тұтынушылар үшін таңдауды төмендетіп бағаның өсіміне әкелуі мүмкін. Еске салсақ, Microsoft және Activision Blizzard арасындағы келісім туралы жыл басында белгілі болған ойын алыбы Warcraft, Call of Duty, Diablo, Guitar Hero және тағы басқа ойындар желісіне ие. iPhone-ның ең қолжетімді SE моделінің шығу уақыты шегерілуі мүмкін. Бұл туралы танымал Apple сарапшысы Минчи Куо хабарлады. Оның айтуынша, келесі жылы ресми релизі жоспарланған ақылды құрылғы экономикалық жағдайға қарай кейінірек таныстырылады. Себебі iPhone SE 3, iPhone 13 mini және iPhone 14 Plus сияқты төменгі және орта баға сегментіндегі iPhone модельдері онсыз да нашар сатылып жатқан көрінеді. Apple оларға тағы бір бәсекелес құрастыруды құптамады. Сарапшы пікірінше, Apple келесі жылы жаһандық экономикалық жағдай тұрақсыз болатын болжайды, сондықтан компанияның негізгі күші нарықтың сұранысына қарай өзгеріп отыратынына сенімді. Биыл SpaceX компаниясының өте ауыр Falcon Heavy зымыран тасығышы ұшырылады. Аталған аппарат соңғы рет 3 жылдан астам уақыт бұрын ғарышқа жіберілген. Бастапқыда жаңа миссия 2026 жылдың соңына жоспарланған, бірақ ұшыру белгісіз себептермен бірнеше рет кейінге қалдырылды. Ендігі жоспарға сенсек, зымыран Флоридадағы Кеннеди ғарыш орталығының 39A ұшыру алаңынан көкке көтеріледі. Falcon Heavy көмегімен төмен жер орбитасына 64 тонна пайдалы жүк жеткізуге болады. Айта кетейін, тамыз айында ақш ғарыш күштері Falcon Heavy-ді өте құпия тыңшы спутниктерді ұшыруға сертификаттады. Осыған сәйкес Falcon Heavy бортында ақш ұлттық барлау басқармасының спутнигі де болуы мүмкін.